Түйткіді мәселенің түйіні тарқатылмауда. Жаңа Тихонов ауданына барған әкімшілік мамандарымен байланыс мұнарасын салушы компанияның өкілдері тұрғындармен кездесті. Еске сала кетсек, бұл аумақтың тұрғындары мұнда байланыс мұнарасының салуына қарсы шыққан болатын. Жаңа Тихонов ауданына байланыс операторының мұнарасы орнатылмақшы. Боған осы өңірдің 80-ге жуық тұрғындары радиация бөліне деп қарсы болып отыр. Алайда мұнара қойғалы отырған компания тұрғындардың рұқсаты бар деп отыр. Мы узнавали. Олардың рұқсат берді деген тұрғындарынан біз сұрап білдік. Сөйтсек, олар бұл жерден арғы жақта қашықта тұратындардан рұқсат алған. Ал осы жерге жақын тұратын үйлерден ешкім рұқсат бермеген. Октябрь ауданы әкімшілігі мен құрылыс нысанын салушы компания өкілдері тұрғындармен кездесуге келді. Жеке меншік компания әкімшіліктен осы жерді берді. Біз заңды бұзған жоқпыз деп отыр. На основании этих подписей Акимат нам выдал земельный участок, поменял целевое назначение. Мы используем наше целевое назначение. А вот эти подписи о том, что жильцы против и так далее, они были собраны текущим годом в этом году. В том году, в ноябре. Ну, то есть после того, когда мы земельный участок уже получили. Ну какая разница, если мы вам не давали, это не смешно. Акимат рассмотрел наше заявление, выдал нам земельный участок. Проект прошел государственную экспертизу. Есть уведомление с ГАСКО о начале строительства. Строительство ведется на законном основании. Октябрь ауданы әкімшілігі мамандарының айтуынша, бұл жерді алушы оны пайдалану мақсатын өзгертіп жіберген. Бұл заңға қайшы көрінеді. Сәулет және жер қатынастары бөлімінің мәліметінше жер пайдалану мақсаты өзгеріп кеткен. Бүгінде бұл келісімді бұзуға қатысты мәселе көтерілуде. Қазіргі уақытта құрылыс салушыны әкімшілікке шақырып ескерту қағазын қолына ұстатамыз. Қандай да бір заң бұзушылық болса, бұған тиісті органдар шара қолданатын болады. Айдын Тонтайтегі, Арайлым Сатыбалдықызы, Наталья Зайц, 5-ші арна.